Lesson 36. Past simple of to be. To be етістігінің өткен шағы. What is the past simple? The past simple helps us talk about things that happened in the past. Past simple'ды біз іс-әрекет өтіп кеткен жағдайда қолданамыз. Мысалы, ол 1 жыл бұрын өтті, 2 минут бұрын өтті, 1 минут бұрын өтті. Өткен шақпен мына сөздер қолданылады. Yesterday кеше, last өткен, last night өткен түні, ago бұрын, 2 days ago 2 күн бұрын, in 1995 1995 жылы, in June маусымда, on Monday дүйсенбі күні, on my birthday менің туған күнімде, at 5 o'clock сағат 5-те, when қашан, when I was a child, мысалы, мен кішкентай болған кезде. To be етістігі өткен шақта was, were деп бөлінеді. Қай кезде was'ты қолданамыз, қай кезде when'ы қолданамыз. Was'ты қолданамыз I, he, she, it есімдігімен, when'ы you, we, they есімдіктерімен. Яғни was, were болдым деген мағынаны білдіреді. Өткен шақта, She was all болды, we were біз болдық. Examples, мысалдар. I was happy yesterday. Мен кеше бақытты болдым. He was at home last night. Өткен түні ол үйде болды. She was my friend. Ол менің досым болды. It was sunny yesterday. Кеше күн шуақты болды. My friend was sad last Monday. Өткен дүйсенбі күні менің досым көңілсіз болды. You were excited about the game. Сендер ойынға риза болдыңдар. We were in the park. Біз саябақта болдық. They were at school. Олар мектепте болды. The cats were hungry. Мысықтар аш болды. Болымсыз сөйлемнің жасалу жолы. Есімдіктерден кейін was, were етістігіне not сөзін жалғай саласыздар. I, he, she, it was not. You, we, they were not. For example, мысалы, I was not happy yesterday. Мен кеше бақытты болған жоқпын. He was not at home last night. Өткен түні ол үйде болған жоқ. She was not my friend. Ол менің досым болған жоқ. It was not sunny yesterday. Кеше күн шуақты болған жоқ. My friend was not sad last Monday. Өткен дүйсенбі менің досым көңілсіз болған жоқ. You were not excited about the game. Сендер ойынға риза болған жоқсыңдар. We were not in the park. Біз саябақта болған жоқпыз. They were not at school. Олар мектепте болған жоқ. The cats were not hungry. Мысықтар аш болған жоқ. Сұраулы сөйлемнің жасалу жолдары. Бұл жерде көріп тұрғаныңыздай, was есімдіктің алдына шығып кетеді. Was I, was he, was she, was it. Were you, were we, were they. Examples. Was I happy yesterday? Мен кеше бақытты болдым ба? Was he at home last night? Өткен түні ол үйде болды ма? Was she my friend? Ол менің досым болды ма? Was it sunny yesterday? Кеше күн шуақты болды ма? Was my friend sad last Monday? Өткен дүйсенбі менің досым көңілсіз болды ма? Were you excited about the game? Сен ойынға риза болдың ба? Were we in the park? Біз саябақта болдық па? Were they at school? Олар мектепте болды ма? Were the cats hungry? Мысықтар аш болды ма? Я, жоқ деп қысқаша жауап беру түрлері. Short answers. Қысқаша жауаптар. Was I happy yesterday? Мен кеше бақытты болдым ба? Yes, I was. Yeah. No, I wasn't. Жоқ. Was he at home last night? Yes, he was.
No, he wasn't. Өткен түні ол үйде болды ма? Иә, жоқ. Көрдіңіздер ма, бұл жерде yes, no деп айта салмайсыздар. Бұл жерде yes, he was, no, he wasn't. No болса, not та жалғанады, иә, осыдан кейін. Was she my friend? Yes, she was. No, she wasn't. Was it sunny yesterday? Yes, it was. No, it wasn't. Was my friend sad last Monday? Yes, he was. No, he wasn't. Естеріңізде сақтап алыңыздар. Were you excited about the game? Yes, we were. No, we weren't. Сендер ойынға риза болдыңдар ма? Деп біреуден сұрап жатыр ғой, иә? Сендер риза болдыңдар ма деп. Сонда басқа адам былай деп жауап береді. We мен. Yes, we were. Yeah, біз болдық. Yes, we were. Yeah, бұл басқа адамның жауабы. Yes, we were. No, we weren't. Бұл жерде тағы бір момент. Were you excited about the game? Деген сұрақта ол бір адамнан сұрауы мүмкін. Сен ойынға риза болдың ба? Сол кезде жауап мынандай болады. Yes, I was. No, I wasn't. Өйткені бір адамнан сұрап тұр ғой, сен деп. Were we in the park? Yes, we were. No, we weren't. Were they at school? Yes, they were. No, they weren't. Were the cats hungry? Yes, they were. No, they weren't. Now it's practice time. Here you see Michael Jackson. Please fill the gap. Use was, were, wasn't, weren't. So I'll give you 5 seconds. 5 секундта мына жерге was па, were ма, wasn't па, weren't па толтырасыздар. Here you see the answers. So, was he a singer? Ол әнші болды ма? Yes, he was. Yeah, he was a singer. Ол әнші болды. Немесе Michael Jackson was a singer. Michael Jackson әнші болды. Were they actors? Yes, they were. They were actors. Good job. Жалғастыра беріңіздер. My mother was in the USA last year. It was hot yesterday. Дұрыс жасадыңыздар ма? Жақсы. I was not at work on Monday. Мен дүйсенбі күні жұмыста болған жоқпын. My friends were not abroad last summer. Өткен жазда менің достарым шетелде болған жоқ. Thanks. Subscribe to my channel if you liked this video. Менің видеомды ұнатқан болсаңыздар, сабағым түсінікті болатын болса, жазылып кетіңіздер және лайк басыңыздар. Bye bye. See you next lesson.